Тоқыма, ауыл шаруашылығы, трансформатор, металлургия, мұнай, медициналық құрылғылар. Шымкентте шығарылып жатқан осы бұйымдар ұлттық бренд бола алады. Отандық өнім өзгелерден сапасы мен бағасы жағынан да бәсекелесе алады. Бір ғана Балтекстильдің кілемдері бүгінде әлемге танылып үлгерді. Бұл мемлекет басшысы айтқан қуатты өңірлер ел драйверінің қозғаушы күші бола алады. Шымкентте бүгінде екі индустриалды және оңтүстік арнайы экономикалық аймақ бар. Жуырда үшінші президенттің өңдеу өнеркәсібін дамыту жөнінде тапсырмасына сәйкес жалпы аумағы 306 гектарды құрайтын жолдос индустриалды аймағы ашылмақ. Ол жерде кезең-кезеңмен 100 жоба жүзеге асырылады деп күтілуде. Жобалар негізінен құрылыс материалдары, металлургия, фармацевтика және жиһаз өндірісіне бағытталған. Атап айтқанда, индустриалды аймақта трансформатор, полиэтилен құбыры, жылытқыштар, пенопласт, пеноплексті өндіретін өндіріс компаниялары орналасады деп жоспарланып отыр. Жалпы бұл индустриалды аймаққа 105 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылады. Ол толық іске қосылғанда 8000 адам жұмыспен қамтылмақ. Бізде жұлдыз жаңадан 306 гектар жерге жұлдыз индустриялық аймағы іске қосылуда. Қазіргі таңда жұлдыз индустриялық аймағының инженерлік инфрақұрылым жүйелері құрылыстары жүргізілуде. Биылғы жылдың 4-ші тоқсанына яғни толық аяқталып жобаларға беріле бастайтын болады. Қазірдің өзінде жұлдыз индустриялық аймағында 100 миллиард теңге 25 инвестициялық жобалар пулы қалыптастырылған, оның ішінде 6 миллиард теңгеге 10 жобаға жер учаскелері ұсынылды. Яғни жер учаскелері ұсынған жобалар қазіргі таңда құрылыс жұмыстарын бастап, 2020 жылы аяқтауға жоспарлануда. Президент қуатты өңірлер ел драйверінің қозғаушы күші бола алатынын атап өтті. Осы тұста Шымкенттегі шығарылып жатқан отандық өнімдер кез келген шетелдік бұйымдармен бәсекелес бола алады. Шырайлы Шымқаламызда қағаздан бастап адамға қажетті заттардың барлығы шығарылады. Металлургия мен машина жасау, тоқыма және жеңіл өнеркәсіп дамып келеді. Мемлекет қолдауының арқасында бала күтімімен отырған қыз-келіншектерде оқып өз кәсібін ашып жатыр. Ал алып өндірістен азалам аталары мен Балтекстиль кілемдері әлемге танылып үлгерген. Біз өзіміз шикізатты тапсырыс береміз, шикізатты жоспарлаймыз, кілемнің сапасына қараймыз, программа жазамыз станоктарға, заказға байланысты жұмыс істейміз. Шымкент өзге өңірлермен салыстырғанда инвестиция тарту жағынан көш басында тұр. Үстіміздегі жылдың өткен айларында бұл көрсеткіш еселеп артқан. Бизнеске қомақты қаржы салуда жергілікті қалталы азаматтардың да үлес салмағы басым. Болашақ Шымкент өндірісі Қытаймен пара-пар бола алмаса да, тұрмыста тұтынатын ұсақ-түйек заттар мен қажетті бөлшектер өзімізде шығарылатын болады. Сөйтіп Шымкент экономикасы өрлеп, қуатты өңірлер ел драйверінің қозғаушы күші болып қала бермек. Гүлнар Асқарқызы, Рулан Рүстемов, Нұржан Ақшолов, жаңалықтар.